бірлік күніне орай 30 сәуірде Қазақстан Хабар Жібек жолы Евразия Атамекен Бизнес КТК 31-ші арна Астана Алматы және 7-ші арна телеарналары бірігіп жалпыұлттық телемарафон өткізеді. 10 республикалық телеарна 5 сағат бойы тікелей эфирде еліміздегі су тасқыны салдарынан қалыптасқан ахуал мен мемлекет қолға алған шаралар туралы жеткізеді. Ресми орган өкілдерімен су басқан аймақтардың мәселелері талқыланып, атқарылатын іс-шараларға қатысты нақты шешімдер айтылады. Біз біргеміз жалпыұлттық телемарафоны. Бір мезетте 10 телеарна эфирінде.